соңғы жылдары міндет әлеметтік медициналық сақтандыру туралы бұқаралық ақпарат құралдарында жиі айтылып та жазылып та жүр. Десе де халық арасында бұл жүйенің артықшылығын әлі де түсінбей жүргендер көп. Осы ретте біз қордың халықпен жұмыс жөніндегі департамент менеджері Ақтолқын Сұлтановамен келе байланысқа шықтық. Ақтолқын Ақылбекқызы, қайырлы таң. Алдымен бізге жаңа жүйенің кепілдендірілген медициналық көмектен қандай артықшылығы бар екенін түсіндіріп берсеңіз. Саламатсыздар ма? 2020 жылдан бастап міндетті әлеметтік сақтандыру жүйесі бойынша әрбір азамат өзінің керекті медициналық көмегін алады. Бұл кепілдендірілген тегін медициналық көмектен айырмашылығы міндетті әлеметтік медициналық сақтандыру жүйесінде көптеген қымбат технологиялық қажет ететін операциялар, сонымен қатар биохимиялық анализдер және де 086 формадағы справкаларды тегін алуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар ең басты мәселе қазіргі таңда туындаған ол КТ, МРТ, УЗИ медициналық көмектердің бәрі осы міндетті әлеметтік медициналық сақтандыру жүйесінде әрбір азамат көмегін ала алады. Демек оған қымбат операциялар да кіреді ғой, иә? Әрине, қымбат профилактикалық операциялардың плановая госпитализация дейміз, оның бәрі осы мәмс жүйесінде кіреді. Міндетті профилактикалық тексеру медициналық сақтандыруға енгізілген бе? Мәмс жүйесінің ең бірде бір мақсаты ол осы профилактикаға бағытталған. Яғни әрбір азамат өзінің денсаулығына байланысты өзінің тіркелген медициналық мекемесіне барып, өзінің участоктегі дәрігерімен ақылдаса отыра диагнозына байланысты профилактикалық ем қабылдаса болады. Ал тегін дәрі дәрмекпен қамту жағы қалай жүзеге асады? Қазіргі таңда 666 қаулыға көптеген өзгерістер енгізілді. Осы тегін медициналыққа кірмей қалған дәрілердің бәрі осы мәмс жүйесінде алынады. Яғни бұл дегеніміз амбулаторлық емдеуге қазіргі таңда мәмс жүйесінен 2 есе қаражат бөлінген. Сапалы медициналық қызмет ала алмаған жағдайда пациент кімге шағымдана алатын? Қазіргі таңда қордың өзінің байланыс орталығы осы 2019 жылдың 42 айынан бастап енгізілді. 14.06 байланыс орталығына хабарласып, өзінің мәмс жүйесіне қатысты керекті сұрақтарын қойып, және де өздерінің шағымдарын қалдырса болады. Жекеменшік клиникалар міндетті әлеметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатысатын білеміз. Олардың тізімін қайдан көруге болады? 2019 желтоқсан айында біздің қормен келісімшартқа отырған медициналық мекемелермен келісімшартқа отырдық. Оның ішінде жекеменшік медициналық мекемелер бар. Оның тізімін біздің fms.kz сайтында көре аласыздар. Жауабыңызға рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған міндетті әлеметтік медициналық сақтандыру қоры халықпен жұмыс жөніндегі департамент менеджері Ақтолқын Сұлтанова болды.